Сөнерейесі, домрашы Айбек Бекбосынов. Студиямызға қош келдіңіздер. Сіздерді көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Роза ханым, бірінші әңгімемізде енді сіздің шығармашылығыңыздан емес, Айбектің шығармашылығынан бастағымыз келіп отыр. Өйткені бүгін сіз әдеттегідей студияға жалғыз келіп отырған жоқсыз. Айбек есімді домбырашыны осы жаңа жылдан бастап қолға алды деп естіп жатырмыз. Яғни енді бұған дейін біз Айбекті тек қана концерттерден көрмесек, енді клип шығарып Айбек кәдімгідей отандық шоу-бизнеске қадам басып келе жатқан сияқты ғой. Әңгімеңізді осы жігіттен бастасаңыз. Айбекпен былтыр қыс айында Өскемен қаласында танысқанмын. Сондағы күйшілік өнеріне таңғалып, және де біріншіден жерлес екенімізді, екеуміздің оқыған музыка училищеміз, Семейдің музыка училищесі екен, сол кезде жақсы танысып біліп, одан кейін жарты жылдан кейін жаз айында жазда Айбекпен бірге гастрольдік сапарға шықтық. Ол гастроліміз сол өзіміздің жерлерімізде, туған елімізде, Семей, Павлодар, Өскемен жерінде болды. Содан бері міне бірге жұмыс істеп, концерттік сахнаға бірге шығып жүрміз. Ал енді Айбектің домбыра ойнауы, күйі әрине бүгінгі жастардың арасында және де күйшілердің арасында алдыңғы қатардағы күйшілердің бірі деп санаймын. Кәсіби деңгейі, білімі жоғары, өзінің шеберлігін, өзінің деңгейін көптеген халықаралық конкурстар, фестивальдарда дәлелдеп, жеңімпаз атанған бала, және де ізденпаз деп санаймын. Кейінгі кездегі шығармаларына менің қосқан үлесім әрине ол европалық музыканы, орыс музыкасын, жалпы классикалық шығармаға да көңіл аударсаң деген өзім ақылыменен анау Америка композиторы Стингтің бір шығармасын және де Михаил Таливердиевтің «Я прошу» деген музыкасын шығармасын ойнап жүр. Ол дегеніңіз Айбектің музыкалық диапазонын, орындаушылық диапазонын кеңейтіп, жақында ғана біз Ганновер қаласында болып келдік Германияда. Сондағы тыңдаған неміс көрермені тыңдаушылары әрине домбыраның дәстүрлі күйімен қатар, домбыраны бүгінгі жаңағы бүгінгі үлгіменен, жаңа аранжировкамен, эстрада стиліндегі орындаған күйлермен қатар жаңағы Америка музыкасында, совет музыкасында тыңдап әрине таңғалды. Жақсы, мына қазіргі отандық шоу бизнестегі алдыңғы қатардағы әншілеріміз осындай жас жаңағы талант иелеріне жетекшілік етіп жүр. Олар көбінесе жаңағы әншілерден топ құрып жатыр. Ал сіздің осы домбырашы жігітті домбырамен ойнауында да бір ерекшелігі бар шығар. Осы себептен сіз жаңағы жетекшілік етіп отырған шығарсыз. Иә, біз де мәселен таңғалып отырмыз. Енді сіз Айбекке қол ұшын беріп талантты байқадым деп отырсыз. Иә. Екінің бірі сізді таңғалдыра бермейді ғой. Мен жалпы шынында да өте сирек таңғалатын адам. Иә, соны айтып отырмын ғой. Және де бүгінгі шоу бизнестегі шығып жүрген әсіресе топтарға, қыздар тобына, ұлдар тобына, олардың продюсерлерінің жасап жүрген шаруаларына мен ешқандай таңғалмаймын. Себебі олардың өздерінің нақтылы мақсаты бар. Айбектің өзінен сұрайықшы, мәселен Айбек ойламаған шығарсың, Роза Қуанышқызымен бірге осындай үлкен арнаға сұхбат беремін деп болмаса, енді екінің біріне сәт бұйыра бермейді ғой, бұндай бақыт есепте болатын шығар. Бұлай айтса болатын шығар енді Роза Қуанышқызымен. Әлдешен баяғдан жоспарлап келдің ба, домбыраны үйреніп осы Роза ханыммен қалайда кездессем, сахнаға қалайда сол кісімен бірге шықсам деп. Роза апаймен жолыққаным біріншіден айта кетсек, Алла маған бақ берді деп айтуға болады, өйткені өздеріңіз айтып отырсыздар. Апайды жаңағыдай таң қалдыратында ол кісі қазіргі шығып жатқан жастарға да таң қалмайтын себебі ол кісі қазіргі жастардың істеп жатқан өзі 16-сында істеп тастаған деп білемін. Енді бұл кісіні мен домбырамен таң қалдырдым деп ойламаймын, өйткені алдымызда Қаша Ахмедияров, Ырысбай Ғабдиевтарды көрер. Сондықтан бұл кісінің айтайын дегенім, бір жағынан інісімін, жерлесі, екінші жағынан шынымен жаңа өзі айтқандай тірідей сахнаға шыққаннан кейін жаныңды тәніңді беріп ойнағаннан кейін енді бұл кісінің де қолдағысы келген ғой. Біріншіден екіншіден ол міндетті түрде көрерменнің жүрегінен орын алады. Себебі Европа халқы болсын, орыс халқы болсын, қай халық болсын, әрине ол домбыраға таңғалмай қоймайды. Тек қана сондай орындаушылықпенен және де үлкен диапазонменен.
жан-жақты диапазон менен. Айбек, сенен сұрағым келіп отырғаны, Роза Қуаныш қызымен жұмыс істеген саған қиын емес пе? Қиын емес бұл кісіге біз. Енді шынымды айтсам. Себебі Роза Қуаныш қызы өте жұмысқа келгенде өте қатал адам. Жұмысқа келгенде өте қатал. Тәртіп көреді. Дисциплина. Да. Әр нәрсенің өзінің уақыты бар және уақытымен болу керек. Бұл кісіні қалуға болмайды. Кешігіп қалғанды жек көретінін білем. Содан кейін өтірік алдағанды жек көретінін білем. Ондай менде жоқ. Сондықтан мен бұл кісіге асып тұрамын. Сүттен ақ, судан таза ғой. Бір жақсы бір қырсық мінезім бар әрине. Мен ақ судан таза емес, но анда-санда бір еркелейтініміз бар енді. Өзіңіз жерлесің, өзің ақпенге еркелейсің. Бұл Қуаныш қыз жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз. Айбек алғаш келгенде Алматыда ешкімі болған деп. Ал сіз өзіңіз Алматыға келгенде сізге қол ұшын берген адамдар болды ма? Мен Алматыға арнайы шақырумен келгенмін. Мен музыка училищесінде оқып жүрген кезімде осында конкурсқа қатысып, бірінші орын жеңіп алып, конкурстан кейін мені мәдениет министрлігі де, әлгі ЦК комсомол де, орталық комсомол комитеті де, бірақ одан да бұрын ең бірінші мен өзімнің марқұм жолдасым Тасқын Гүлдер ансамбліне жеке әншілікке арнайы шақырған. Сол шақырумен келіп, мен Алматыда бірден студент кезімнен бастап сахнаға шығып кеттім. Гүлдер ансамблінің әншісі болып, одан кейін бірден халықаралық конкурстарға жолдама алып кеттім. Енді бүгінгі таңда жастар әсіресе ғаламторда көп отырады, жаңағы YouTube деген сайт бар, онда сіздің сол күндерде салған әндеріңізден бүгінгі кейінгі видео жаңағы материалдарыңыз бар екен. Осыны біз арнайы дайындап бүгін студияда сізге көрсетіп деп отырмыз. Тамашалайық, егер мүмкіндік болса қазір. Когда небо суларым юная, очаровательная, всегда нежная, всегда молодая. Именно она, Роза Рымбаева, встречайте. Бәрекелді. Бұл видеоңда өзінде бір тарихы бар. Бұл 1977 жылдан бастап, бүгінгі таңға дейін, яғни 2011 жылы сіздің жеке концертіңізден, жаңағы концертіңізден алған үзінділер болған. Қалай ойлайсыз, одан бері не өзгерді? Мен қарап отырсам, қазір ол кездің көрермендері де басқа сияқты. Өзгерді. Сахна, сіздің киімі үлгіңіз, шаш, бәрі де басқа. Барлығы да басқа, барлығы да өзгерді. 30 жылдан бері, 35 жылдан бері талай заман өтті. Және ең бірінші өзгергені менің орындаушылық деңгейі, себебі қазіргі кездердегі менің даусым алғашқы шыққан дауыспенен әрине жер мен көктей. Алғашқы даусым жоғары, жіңішке, бала дауыс. Қазір енді әрине ересек орындаушының орта буынға келген орындаушының даусы. Жастық шағыңыз қазір ұлдарыңыздың жүзінде көрінетін шығар. Жалпы осы Әли өз сахнаға да шығып жатыр, жобаларға жиі қатысып жатыр, өзіңіздің жеке концертіңізде де жинағы қатысты. Жалпы Әлидің алған бағытына қандай баға бересіз, не айтасыз осы жайында? Бүгінгі күнде Әли жастар өзінің құрдастарына жақын таныс, себебі оның орындаушылық мәнері, орындайтын музыкасы, шығармаларының барлығы бүгінгі стильдегі жастардың стилі. Қазір іздену кезінде әрине өзі студент, бір жағынан кәсіби музыкант болғандықтан оның талғамы да жоғары, және де орындайтын шығармаларда бір жеңіл желпі жастарға емес, жалпы үлкен музыкант ретінде шығармаларға өзінің сондай әуестігі бар, оның себебі ол дегеніңіз 15 жыл фортепианода ойнап, кәсіби білім алған, кәсіби деңгейдегі музыкант, сондықтан оның шығармашылық талғамы жоғары.
Әрине ол маған өте қуантады. Кәсіби мамандығы сол болғандықтан әлі де өсуде, әлі де ізденуде. Енді Айбектен сұрайықшы. Енді Айбек, бүгінге дейін сен өнерге қызықтың, қызығып өстің ғой. Өйткені бір түнде сен домбыраны алып, бірде сен домбырашы шыға қалған жоқсың ғой. Бәріміз сияқты сен де Роза ханымның әндерін тыңдап өскен шығарсың. Мақпалдың әндерін тыңдап өскен шығарсың. Бибігүл Төлегенов, Әлібек Нишев ағаларымыздың әндерін тыңдап өскен шығарсың. Жалпы Роза ханымның репертуары, шығармашылығы жайлы қаншалықты жақсы білесің өзің? Мен де бұл кісіні білетін бала кезінен конкурсқа қатысып, шетелдерден тек қана бас жүлде алып келгендерін білемін. Енді бұл кісіге алдымызға қойып, біз де конкурсқа қатысайық, біз де сондай бас жүлделер, біздің ақ шетелге бармасқа деп армандайтынбыз енді әрине. Домбыраны қанша жыл ойнап жүрсің? Домбыраны 5 жасымнан бастап тарттым. Домбыраны өйткені менің әке шешем де домбырашы, әнші. Сол өңірдің жезтаңдай әншілері ғой. Иә, Абай елінде Қаламқасыда жұмыс істеген, сол кезде мен бала кезімнен Қаламқастың әншілерінің ортасында өскен. Домбыра тартып, бала кезімнен мектепке қатып, мектепті бітіргеннен кейін колледжге түсіп, колледж бітіргеннен кейін академияға түсіп, академияны бітіріп, өнер қуып, мынау неге келдім Алматыға. Кәсіби орындаушымын десеңші. Жоғары білімді. 5 жасынан бастап домбыра тартса. Кәсіби орындаушымын деп айтып жатырмын мен, Роза апай. Өзің жалпы міне апайдың жетекшілігімен сахнаға да шықтың. Міне жеке қазайда жеке тұлға ретінде келіп отырсың. Өзің жайында айтып отырсың. Жалпы осы домбыраменен халықты қандай жаңалығымен қуантасың? Таңғалдырасың деп. Таңғалдырасың. Өйткені жалпы біздің елді таңғалдыру өте қиын. Әсіресе қазақтарды. Және де домбырашы көп. Иә. Не көп, күйші көп, домбырашы көп. Қай тойға барсаң, қай өңірдің концертіне барсаң да міндетті түрде ол жақта домбырашы. Міндетті түрде. Өйткені бір ерекшелігің бар шығар. Иә. Енді ерекшелігім бар деп айта алмайтын шығармын. Енді әр күйшінің, әр көрерменнің өзінің талғамы бар ғой. Әр күйші өзінше бір жеке, қазіргі тілмен айтқанда стиль деп атаймыз ғой, жеке стильдерді алып жатырмыз. Енді мен міне халықты таң қалдырамын деп өйтіп айта алмаймын. Батырға оң солы бір деген жақсы сөз бар қазақта. Дәл қазір бізге осы студияда қолындағы қасиетті домбырамен бір күй шертіп берші онда. Құрманғазының күйі Байжұма. Шынымен де таң қалдыратындай өнерім бар екен. Енді мен ойлаймын, көзім жетті. Қазақтың қасиетті қара домбырасы бұл ғажайып аспап деуге келетін шығар. Қазақтың үні, қазақтың даласы, қазақтың тарихы барлық осы домбыраның ішінен шығатын сияқты. Қалай ойлайсыз, Роза ханым? Бұл қазақтың музыкасының бір ерекшелігі сондағы. Домбыраның күмбірінің өзі барлығымыздың жүрегімізді бірден сол қобалжытады ғой. Домбыра тартпайсыз өзіңіз? Жоқ, домбыра тартпаймын. Айбек енді үйрететін шығар алдағы уақытта. Мен бала кезімде скрипкада ойнағанмын.
музыка училищесінде де мен скрипкада ойнаған. Сондықтан әрине домбыраның шегі маған жақындау деп ойлаймын, себебі ол скрипкада да шекпен ойналады. Роза ханым, сіз біздің көрермендерге бір айтылмаған хикая, оқылмаған кітап сияқтысыз. Сіздің жеке өміріңіз жайлы көптеген сұрақтар келіп жатады біздің жаңағы форумға, блогқа, жаңа ғаламторда. Сондай бір сұрақтардың бірінде былай деп жазылған екен. Естуімше, Роза Қуаныш қызы асыл ақықтар жинайды деген. Осы рас па? Бриллиант. Қазақстанда жоқ, жоқ бір коллекциясы бар дейді. Роза ханымда бар деген әңгіме естіп қалдық. Ол енді шынында да өте бір артық айтылған сөздердің бірі, себебі мен жалпы ерекше жылтырақ кейіп, ерекше елден байлығымды көрсету үшін мойныма ерекше бір бриллианттар таққанды жек көретін адамын. Мен керісінше күнделікті қарапайым өмірде халықпен бірдей көзге көрінбей, бірақ сапалы киінгенді жақсы көремін. Көпшіліктің көбейінде жүрген тағы бір сауал, ол әрине ресейлік өзіңіздің әріптесіңіз Алла Пугачева зейнеткерлікке шықты, эстрадамен жаңағыдай өзі сахнадан кеттім деп жарыс алды, оның үстіне жақындағына өзі той болды. Жалпы сіздің пікіріңіз не айтасыз әріптесіңіз? Мен ойлаймын, жалпы дұрыс па сахнадан кеткені? Россияда шоу бизнесте көп нәрсе үлкен реклама үшін жасалады. Оның алдында Филипп Киркоров болды, оның жолдасы. Менің ойымша оның барлығы үлкен бір пиар реклама үшін жасалатын дүние. Мен ойламаймын, сол екеуміз шынында да семья құрып, шынында да бірге тұрып атыр деп те ойламаймын, себебі оған мен сенбеймін. Оның барлығы үлкен реклама, пиар деген қазір көрерменнің назарын өздеріне аударып міндетті түрде олар ел аузында жүру керек, себебі олар ең бірінші жоғарғы әншіміз біз. Әрқашанда біз туралы әңгіме болу керек, әрқашанда біздің реклама жүріп атыру керек, жақсы болсын жаман болсын, ел аузында жүруіміз керек деп соған үйренгендіктен болу керек деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Жарайсыздар дегіміз келеді, біздің бағдарламаның аты жарайсын. Және де осы Айбектей домбырашының сіздей жетекшісі болып сіздің қол астыңызда болғаннан кейін Айбекте міндетті түрде әрқашан Айбек ел аузында жүретіне сенімдіміз. Әрқашанда жаңа шығармашылық табыс. Қашанда осы қазақтың қара домбырасын өшірмей, жоғалтпай, сахнада насихаттап жүре беріңіз дегіміз келеді. Көп-көп рахмет сіздерге. Сіздерге көп рахмет шақырғандарыңызға. Бағдарламасының бүгінге айтары осы, достар. Ертең дәл осы уақытта ел арнаны қосуды ұмытпаймыз. Ал ертең интернет бетіндегі жұлдызды жаңалықтар жайлы сөз қозғайтын боламыз.
Сондаяқ, жұлдыз ауруына шалдыққан жұлдыз сымақтар кімдер? Анықтаймыз. Хронический ауратын ол Мақпал Исабекова. Бірақ сол Мейрамбек ағам бас қойды деп есептеймін. Ел арнада, ел аманда жүздесейік.